қызай ананың күнбике дейтін таныс сіңілісі, найман ішіндегі қаракерейдің байыс деген шөбересінен туған ерсары дейтін кісімен тұрмыс құрыпты өзі қыр мұрынды сұлу жүзді күнбике жөнсалдау күйеуін бойына тоғытпай менсінбей жүреді екен одан дергезінде кезінде бала да көтермепті күнбике бір жолы арнайы қызайға амандаса барып осы ішкі сырын ақтарыпты күйеуім жайсыздау болды бала да көтермедім осыны сізге айтып күйеуіммен ажырассам деймін бұған не дейсің депті сонда қызаяна ойындағыңды айтқаның жөн ғой сонда да бұл іске жүз ойланып мың толғанғаның жөн шырағым асығып өсігіп бір шешімге келе салу шайтанның ісі әйел затында үш үлкен сұлулық болады екен дейді оның біріншісі бет сұлулығы жаралмышта қандай болсаң сол сенің табиғи сұлулығың жасанды сұлулық адам баласына жараспайды өзім сұлумын деп өзгені қомсынуға қорсынуға болмайды енді бірі қол сұлулығы әйел адам ісмер болуы бота тірсек бос белбеу шуаяқ болмауы керек деген қол аяғың жеңіл болса ісмер болсаң отбасыңды қобыратып қопсытпай тап тұйнақтай етіп ұстасаң одан ер де кетпейтін болады әйел адам әдепті ибалы кең мінезді сабырлы салмақты ашық жарқын жақынды жатсынбайтын алысты жатырқамайтын болуы керек ер адамды жақсылап күтіп атағын шығару әйелдің ісі ақылымды алсаң ыстық ұяңды суытпа үйіңді қобыратпа қалған ақылды кеште жезден келген соң сол кісіден сұра дейді кешке таман қызай ананың кейінгі күйеуі тоқтар сырттан қайтып келгенде бұрын бол кісіні көрмеген күмбеке тоқтарды танымайды еңселі айбатты мырза жездесі шағырды ғана танитын ол біразға дейін оған немқұрайлы қарап бойына тоғытпай отырады бірақ апайының оның алдынан шығып сырт киімін шешіндіріп қағып сілкіп орын орнына қойып қолына су құйып алдынан дастархан жайып жік жыпар күтіп тамақтандырғанын көріп таңырқап отырады сонда қызаяна е э -э, өтпейтін өмір тозбайтын темір жоқ шағыр жезден қайтыс болған балалардың қамы деп осы қайныммен тұрмыс құрғанмын аты тоқтар жаратқанға шүкіршілік қазір жаман емеспіз қалғанын өзің түсіне жатарсың айтар сөзің сұрайтын ақылың болса міне жездеңнен сұрай отыр дейді сонда апасының айтқандарын сөз әрекетін қайта еске түсіріп ойға шомған күмбеке, апырмай, мен ал жасқан екенмін апай мынандай бір жай адаммен жарасып жап жақсы отырып жатқанда менің күйеуімді қомсынып қорсынып жүруім тым астамшылық екен ердің қадір қасиетін арттыру әйелдің ісі екен ғой мен де апайым сияқты күйеуімді ардақтап оған деген сенімімді сезімімді күшейтіп мырза атандырмасам деп ойлайды да ертесі қайтып кетеді қайтарында ырымдап апайының іш киімін ұрлап алыпты да белден асып кеткенше артына бір бұрылып қарамапты мұны кейін білген қызаянаның енесі қап әттеген ай байқамағаның ай қарағым іш киіміңді ырымдап кеткен болса енді оның ұрпағы сенен көп болады депті Күнбеке еліне қайтып барғанда апайының айтқандарын бұлжытпай орындап күйеуі ерсарыны бірте бірте сарымырза атандырған екен артынан перзентті болып өсіп өніпті оның ұрпақтары Қызаянаның ұрпағы сияқты ана атымен мұрын елі атаныпты данышпан қызай ана кітабынан раушан жәкешбай